Қою сұрақ қоямыз. Комментарийға сұрақтарыңыз болса, сұрақ қойып кетейік. Лайк басып, каналға тіркеліп, «Подписаться» деген кнопканы басып, лайкты да баса салуды ұмытпаңыздар, достар. Және де мен кішкене екінші үш балаға пиар жасағым келіп тұр, қатты десем де болады. Солардың ішінде бірінші пиар, міне, осы каналға да тіркеліп кетейік. Ол каналдың ссылкасы комментарийда болады. Тоғыз подписчик, оны 10 немесе 20, 30 подписчикке жеткізсе. Ал келесі пиарға көшеміз, достар. Міне, Қайсар 2010 дегенде видео түсіреді. Осы каналға да лайк басып, комментарий жазып кетейік. Ал келесі, ал соңғы бір пиар жасаған адамға, достар, міне, Ярас Вулф дегенге де тіркеліп кетейік. Ол каналда өзіне күшті күшті видеолар түсіреді. Оны 500 немесе 600 подписчикке де жеткізейік. Ал біз ендеше видеомызды аяқтаймыз. Қош, сау болыңыздар.